саламатсыздар ма құрметті студенттер ақпараттық жүйелерді жобалау пәнінің мақсаты мен міндеттері ақпараттық жүйелерді жобалау пәнінің мақсаты мен міндеттері қазіргі заманғы экономиканың математикалық әдістері мен есептеу техникасын қолдануға негізделген ақпараттық жүйелерді жобалау принциптерін күрделі жүйені талдау және синтездеу концепциясын және олардың әдістемесін меңгеру болып табылады ақпараттық жүйелерді жобалау пәнінің негізгі маңызы жаңа ақпараттық технологиялар ғасырында қарқынды дамып келе жатқан экономика мен өндірістің әртүрлі салаларынан құралатын ақпараттық жүйелердің ережелерімен және талаптарымен анықталады қарастырылып отырған ақпараттық жүйелер күрделі ғана емес сонымен бірге ақпаратты қорғау қабілеті пайдаланушының қолдануына ыңғайлы және қолайлы болу қажет осы пәнді оқу негізінде жобалаудың барлық кезеңдерінде ақпараттық жүйелерді тиімді жобалау мақсаты мен міндеті жүйелерді декомпозициялау әдістерін қолдануды және күрделі жүйелердің эскизін жобалауын іске асыруды және жобаланған жүйелердің сенімділігін сапасын бағалауды білу қажет пәнді оқу кезінде алдыңғы курста қарастырылған алгоритм және программалау технологиясы ақпараттық жүйелер теориясы ақпараттық технологиялар және есептеу жүйелер пәндерімен өзара байланыстырып қарастырамыз ақпаратты жүйелерді жобалау пәнін оқу кезінде ақпараттық жүйелерді микро және макро деңгейде жобалау әдістемесін жүйелердің иерархиялық принциптерін және жүйелік талдау жасауды игеруіміз қажет ақпаратты бар болуының төмендегідей үш фазасын көрсетуге болады біріншісі ассимецияланған ақпарат яғни ақпаратты бір нәрсеге ұқсату және алынған хабарды адамның ой санасында көрсете білу екіншісі құжатталған ақпарат яғни ақпараттың қажет болуының физикалық түрде сақталған үшінші фаза тасымалданатын ақпарат яғни ақпарат беру кезінде қарастырылатын мағлұматтар қазіргі уақытта экономиканың әртүрлі облысындағы ақпараттық технологияның дамуы кезеңі ақпараттық жүйелердің күрделі түрлерінің шығуына әкеп соқтырады қазір қарастырылатын ақпараттық жүйелердің ірі проектілері төмендегідей ерекшеліктерімен сипатталады процестер мен деректер талдауын және модельдеуін қажет ететін сипаттаулардың күрделілігі яғни функция деректер элементтерінің көп болуы және өзара байланыстарының күрделілігі тығыз өзара әсер ететін компоненттердің жиынтығының бар болуы типтік проектілік шешіммен қолданбалы жүйені пайдалану мүмкіндігін шектейтін тікелей аналогтың болмауы бар және құрылу этаптарындағы қосымша жүйені интеграциялау енгізу ең... қажеттілігі Инструментальді құралдарды қолдануы мамандарды біріктіру орындаудың уақытша ұзақтығы ақпараттық жүйені енгізуге олардың дайындығы проектіні жүзеге асыру үшін құрып отырған объект яғни ақпараттық жүйенің сипатталуы қажет және ақпараттық жүйенің толық функционалды және ақпараттық моделі құрылуы қажет ақпараттық жүйені құру процесінде алынған ақпарат өзгеруі мүмкін сондықтан проектіні құру барысында оны дәлелдеу қажет ақпараттық жүйені құру үшін құрылымды тәсіл, тәсілдерді яғни ақпараттық жүйе, жүйе моделін сипаттау үшін схема диаграмма кестелерді қолдануға болады ақпараттық жүйелерді проектілеу кезінде қолмен жұмыс жасау барысында мынадай проблемалар болуы мүмкін шешім алу кезінде қатені байқамай қалу талаптың адекватты түрде қойылмауы тестілеу нәтижесінің қанағаттандырылмауы сондықтан проекттің сапасын сенімділігін өнімділігін арттыратын компьютерлік техниканы қолдану қажет осы айтылған факторлар программалық технологиялық құрал кейс құрал ақпараттық жүйені құру оны жүзеге асыру кейс технологиясынан тұрады Кейс құрал термині ретінде ақпараттық жүйені құру процесін жүзеге асыруын қолдайтын программалық құралдарды қолданбалы программалармен қамтамасыз етуді құру деректер қорын құру кодты генерациялау тест жүргізу құжаттардың сапалы түрде жүргізілуін қамтамасыз ету және проектіні басқаруды түсінеміз барлық қарастырылатын кейс құралдар жүйелік программалық қамтамасыз ету және техникалық құралдар мен ақпараттық жүйені құрудың жобалаудың толық ортасын береді жалпы кейс технология мен кейс құралдың шығуына программалау облысындағы күрделі зерттеулердің жүргізілуі әсер етеді негізінен кейс технологияның пайда болуына әсер еткен факторлар аналитик си, систем, си, систем, схематехник және программистердің пайда болуы модульдік және құрылымды программалардың дамуы графиктік құралдарды тимді пайдалана білу проектілеу этапын автоматтандыру желілік технологияны енгізу кейс құралдар құрылымды және объектілі бағытталған және анализ проектілеу тәжірибесіне негізделген яғни бұл тәсілдер диаграмма немесе талап қойған тектер жүйе моделі арасындағы байланыс жүйе динамикасы және программалық құралдар архитектурасы түріндегі ерекшеліктерді қолданады кейс құралы проект жасап отырған мекемеге енгізу үшін ол мекеме мынадай талаптарды қанағаттандыру қажет жаңа технологиямен қамтамасыз етілуі қажет мәдениеттілік басқару ұйымдастыру кейс құралды қолданудың кемшіліктеріне мынадай жатады программалық қамтамасыз етуді құрудың процесі бойынша деректердің болмауы кейс құралы енгізу көп уақыт алады кейс құралы кейс құралды қолданылатын процесспен немесе әдебиеттермен проектіне жүргізіп отырған мекемедегі қолданатын процестер әдістер сәйкес келмеуі мүмкін Кез құралды соған ұқсас құралмен комплексті түрде қолдану қиындыға келуі мүмкін ақпараттық жүйелер бір нақты объект үшін кез ұйымның ұйымнан құрылады және осы объект элементтерінің өзара қарастырады ақпараттық жүйелер деректерді е, өңдеу есебін шешу үшін кез келген ұйымның жұмысын аут, автоматтандыру үшін ақпаратты іздеу орындау үшін тағы басқалар, тағы басқалар үшін арналған ақпараттық жүйе үшін олардың құрудың жұмыс істеудің принциптері бар олар сәйкес келмей, үнемділігі бір ереже бойынша өңделуі өзіндік бақылау интегралдылығы бір рет ақпараттық жүйеге енгізу қолдану кез келген ортаға бейімділігі ақпараттық жүйе жұмысының тиімділігі сандық сипаттама көмегімен яғни тиімділік критериймен өрнектеледі тиімділік критерий ретінде алынған шама мынадай талаптарды қанағаттандыруы тиіс шама жүйені проектілеу процесімен тәуелді жүйе мақсаты туралы болжам жасау есептеу алгоритмі болуы керек эксперименттік деректерді бағалау ақпараттық жүйенің жұмыс істеуі бірнеше мақсатқа бағытталған объектіні басқару тиімділігін көрсету қабылдап отырған шешімді қамтамасыз ету үшін ақпараттық толықтығы ақпаратты неғұрлым көп жылдамдықпен тасымалдау немесе беру ақпараттық жүйені қолданушылармен өзара байланысын арттыру екіншісі ақпараттық жүйе ресурстарын тиімді қолдану ақпараттық жүйені құру, құру дамытуға кеткен шығынды азайту бар деректерден шығыстағы ақпаратты неғұрлым көп алуға тырысу деректер қорында ақпараттың көп болуын қадағалау ақпараттық жүйенің өмірлік циклы. программалық қамтамасыз етудің өмірлік циклі бұл шешім қабылданғанда басталады да ақпараттық жүйе істен шыққанға дейін қолданылатын үздіксіз процесс нормативті құжат ретінде халықаралық мынадай стандарт қолданылады осы стандарт бойынша өмірлік цикл құрылымын анықтаймыз яғни программалық қамтамасыз етуді құру кезінде мынадай амал процесс қолданылатынын анықтайды стандарт бойынша программалық қамтамасыз ету өмірлік циклі құрылымы процестердің үш тобына негізделген бірінші тобы программалық қамтамасыз етудің өмірлік циклдерін негізгі процестері құру эксплуатация алып келу және сақталуы екіншісі негізгі процестердің орындалуын қамтамасыз ететін қосымша процестер шешу аудит баға аттестация конфигурацияны басқару сапаны қамтамасыз ету және документация жүргізу үшінші тобы ұйымдастыру процестері проектіні басқару проектінің инфраструктурасын инструментальдық құрал және әдістерді таңдау жатады тыңдағандарыңыз үшін рахмет енді осы бақылау сұрақтарға жауап беріп универ жүйесі арқылы файл ретінде маған жіберсеңіздер сау болыңыздар